Менің аты жөнім Алданазарова Сәуле Кеңесовна. Отбасы банкінің Талдықорған қаласындағы филиалында көшбасшы кеңесшісі болып қызмет атқарамын. Енді банкке барып, ұзақ уақыт кезек күтудің қажеті жоқ. Біздің кеңес беру орталығында счет ашудан бастап кредит беруге дейінгі барлық операциялар рәсімделінеді. Я Хабибуева Салима, консультант Отбасы банка. В нашем консультационном центре вы можете получить полную информацию по всем продуктам банка. Открыть депозит, оформить ипотеку, накопить на квартиру своей мечты. Можете узнать, как, не выходя из дома, управлять своими счетами, как участвовать в государственных программах «Бақытты отбасы», «Шаңырақ», «Әскери баспана» и так далее. Для экономии вашего времени и вашего удобства у нас есть функция выездного сервиса. Мекен жайымыз: Талдықорған қаласы, Жансүгіров көшесі, 58-66, Абылай хан көшесінің қиылысында. Сіздерді сағат 9-дан 6-ға дейін үзіліссіз, күнделікті қабылдаймыз. Сенбі, жексенбі күні демалыс күндері. В нашем КЦ вас всегда ждет чашка горячего чая или кофе.